қазір сіздермен құрамында модуль таңбасы бар мынадай теңдеуді шығарайық бұл теңдеуге назар аударатын болсақ бұл теңдіктің екі жағынан да тек қана оң сандар шығады демек мен онда бұны шығару үшін екі жағында квадраттайын сонда x квадрат минус сегіз икс қосылған 15 бестің квадраты бұл тең 15 азайтылған x квадраттың квадраты ал енді мына теңдіктің оң жағында тұрған өрнекті сол жағына өткізейік сонда бұл а а квадрат минус б квадратқа келіп тұр ғой яғни міне а квадрат бұл тең б квадрат болса мен а квадрат минус б квадрат тең 0 деп мына теңдеуді шығарсам а минус б келесісі а плюс б тең нөл деген мынадай теңдеуді шығарады екен тура осыны қолданатын болсақ міне X квадрат минус сегіз x қосу он бірінші жағдай минуспен шығаратын болсақ минус 15 қосылған x-тің квадраты көбейтілген x квадрат минус 8x қосу 15 қосу 15 минус x-тің квадраты тең 0 деген мұнадай тенгеуді шығара декеміз, яғни бұны ұқшамда балдық. Сонымен 15-пен 15, 15 бір-бірімен жойла екен. 2x-тің квадраты минус 8x келесі көбейтілген x квадрат пен x квадрат жойылды. 30 азайтылған 8x тең 0 болды. Ал енді мына теңдеуді жеке-жеке 0-ге теңестірейік. 2x квадрат минус 8x тең 0 болса, 2x-ті жақшаны сыртына шығарсақ, минус 4 тең 0, бұдан x тең 0, және x тең 4 деген 2 түбір шықты. Келесі 30 азайтылған 8x тең 0, бұдан x тең 30 бөлінген 8 барлығында 2-ге қысқартайық. Сонда 15 бөлінген 4 болды. Сонымен мына берілген есептің жауабын таптық. 0 келесі 15 бөлінген 4 және 4 болады екен.